27-ші бірінділер бойынша екі айып қозғалғанға қарата бір біріне бойынша 2 жыл, екінші біріне бойынша 5 жыл сұрады. Бірок біз күтіп отырмыз. Анткен ешқандай дәлелдер жоқ, анткен өкімді билік басып алып тұрды. Ал жақта бірінде атушы құралдар, жарылушы заттар деп үйінде 20-дан ашып опер обыс қалғанда жарылушы зат емес, оқ атушы құрал емес, даже спичканың пачкасы тапқан емес. Ешқандай дәлелдер жоқ, бір ғана бір репост видео үшін қозғалып, арғандай дежури бөлерді тап келіп, мағарата қарсы көрсетіп алып, уже мына 15-ші айдан бері созып жүріп келе жатыр. Айыптар еме бұл ақылға сыйбас, бұл орысша айтқанда маразматикалық идиоттық қылмыс жүрді. Да? Ай, неге сізде осыншалық 15 айдан бері? Себебі дегенде дәлелдер жоқ та, дәлелсіз соттасу ертең судья жүгіріп болады. Эксперттер күйөө катары алар көрсөтмөлөр коюшкан мага каршы, бирок күйөө катары келбей атышат сотко. Судья жооп бергиси келбей атат. Кандай чечим, кечиресиз, кандай чечим чыгат деп күтүп атасыз негизинен? Негизинен акташ керек, далилдер жок, эч кандай далилдер жок. А сизде эмне үчүн мынчалык соттуу аракет болуп атат? Эми анысын айтуу кыйын, бирок коомдогу пикир боюнча айтсак, анда мындай көргөзмө ретинде жаштарды дагы карасында карабайбыз.